Оралда күрделі жөндеуді талап ететін нысандарға жүргізілген түгендеу шаралары өз нәтижесін берді. Еске сала кетейік, осы жыл басында қалада тозығы жетіп әбден ескірген бірнеше әлеуметтік нысандардың тізімі жасалған болатын. Осы мақсатта бизнестің жол картасы мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде қаржы бөлініп мектеп пен балабақша ғимараттары жаңа кескін келбетке ие бола бастады. Қала аумағына қарасты Круглозерный кентіндегі орта мектептің іргетасы өткен ғасырдың 60-шы жылдары қаланыпты. Осы уақыт аралығында аталған білім ордасының ғимараты бірде-бір рет жөндеу көрмеген. Бизнестің жол картасы аясында бөлінген қаржы есебінен жыл басында күрделі жөндеудің бірінші кезеңі жүзеге асты. Мектептегі жөндеу жұмыстарының екінші кезеңіне де негізінен жергілікті тұрғындар тартылған. Жұмыссыз тұрмаймыз. Бәрі әйтеуір оверме келіп жатыр, бәрін үлгеріп жатырмыз. Енді балаларымды өсіп келе жатыр ғой. Келесі жылы Алла қаласа енді қызым да осы мектепке барайын деп тұр, бірінші класқа. Енді бірінші класқа кіргенде әйтеуір новый мектеп болғанда өзіне де жақсы ғой. Жөндеудің бірінші кезеңінде мектептің барлық терезелері мен жылу және жарық жүйесі жаңартылды. Екінші кезеңде апаттық жағдайдағы спорт залы қалпына келтіріледі. Сонымен қатар едені мен шатыры да түгелімен ауыстырылады. Мердігер кәсіпорын басшысы құрылысты белгіленген мерзімде аяқтаймыз деп сендіріп отыр. 72 миллион қаралды республиканский бюджеттен. Енді школдың мектептің капремонты басталды. 10-шы елде. Енді тамыздың 10-шы тамызда тапсырамыз деп ойлаймыз біздер. Енді жұмыстар жүріп жатыр. Қазір де крыша жүріп жатыр. Төбе ішкі жұмыстар. Шпаклевка, ағаш болдау жатыр, отопление жүріп жатыр. Күрделі жөндеуден өткізіліп жатқан келесі нысан нөмірі 7-ші жалпы білім беретін орта мектебі. Қаладағы ең үлкен білім ұясында 1700-дей оқушы білім алады. Іргетасы қаланғанына 40 жыл таяғанымен күрделі жөндеу жұмыстарынан алғай шет қалып келген. Мектептің едені мен есік терезесі түгел ауыстырылып, қабырғалары қайтадан қалпына келтірілмек. Электр және жылу желілері мен кәріз жүйесі де толық жаңғыртылады. Сол ревизияның нәтижесі бойынша біз қорытынды шығардық әлеуметтік нысандардың күрделі жөндеуден талап етіп тұрған объектілерді. Соның бірі міне осы мектеп. Бүгінгі таңда 360 миллион республикалық бюджеттен жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша бөлінді. Сол қаражатқа қазіргі уақытта 3 нысан күрделі жөндеуден өткізуде. Бұл 2 мектеп және 1 балабақша. Түгендеу шарасы аясында қолға алынған тағы бір нысан Шолпан балабақшасында күрделі жөндеу жұмыстары аяқталды. Жыл соңына дейін осы бағыттағы жұмыстар өзге де әлеуметтік нысандарда жалғасатын болады. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмутов, Орал.